Бұл уақытта алматылық шаштараздар шығынға батып жатыр. Қазірдің өзінде 200-ге жоқ сән салоны премьер-министр және Алматы әкіміне хат жолдап, жағдайды шешіп беруді сұрады. Алайда карантинге көнуден басқа амал жоқ дейді биліктегілер. Себебі бұл қызметтің өзі де қарапайым емес. Себебі шаштараздар және өзге де шеберлер адамдармен тығыз байланыста болуы әбден мүмкін. Ал егер вирус жұқтырған болса, жағдай тіпті қиындай түседі дейді. Айта кету керек, қазір заңға бағынбай үйде не болмаса көлікте қызмет көрсетіп жүргендер де жоқ емес. Бір анығы, сән салондары мамырдың ортасынан бастап қызмет көрсетулеріне рұқсат. Егер де адамдардың вирусты жұқтыруы көрсеткіші төмендесе, олай болмаған жағдайда бекітілген тәртіп бойынша қызмет көрсетеді. Айта кету керек, алдағы аптада президент карантинге байланысты тағы бір үндеу жолдайды. Просим нас открыть хотя бізді екінші кезеңге ашып берулерін сұраймыз. Бірден іске кірсеміз деп отырған жоқпыз. Көлік жуу, көлік жөндеу орталықтарымен бірге, яғни халыққа қызмет көрсету орындарымен қатар ашса жақсы болар еді. Өз кезегінде біз барлық есеппен қауіпсіздік қызметтерін көрсетуге дайынбыз. Керек жарақтың барлығын сатып аламыз. Билікпен осы жөнде сөйлескіміз келеді.